Сәлем, қош келдіңіздер менің каналыма. Бүгін осындай кукла светильник жасауды үйренеміз. Ол үшін бізге кукла, плафон және фоамиран деген материал керек. Алдымен көйлегін жасап аламыз. Осындай өлшемді жолақтар керек болады. Видеоның сипаттамасына неше жолақ керектігін және ұзындығын жаза кетемін. Осы жолақтың астыңғы жағына ені 1 см болатын қара түсті фоамиранды астына жабыстырып шығамыз. Енді фоамиранды осылай гармошка секілді бүктеп, ыстық желіммен бір-біріне жабыстырамыз. Осылай барлық жолақтарды істеп шығамыз. Барлығын істеп болған соң, қуыршақтың бел жағына ыстық желімді жағып, плафонға орналастырамыз. Сосын ары қарай осындай кішкене жолақтарды төрт жағынан бекітіп жабыстырамыз. Жабыстырып болған соң, енді көйлегінің ең астыңғы жағынан бастап жабыстырамыз плафонға. Негізі көйлегінің етегі столға тиіп тұру керек. Жолақтың ені 10 см-лік, яғни ең астынан бастап соны жабыстырамыз. Келесі екінші қатарға ені 8 см-лік жолақты жабыстырамыз. Жаңадан бастап үйреніп жүргендерге мен арнайы фоамираннан жасап көрсетіп жатырмын. Себебі фоамиранды канцелярлық дүкендерден, фурнитура сататын жерлерден алуға болады. Және бағасы да өте қолжетімді. Гипоаллергенді материал және де суға да төзімді. Үшінші қатарға ені 6 см-лік жолақты жабыстырамыз. Соңғы төртінші қатарға ені 4 немесе 5 см-лік жолақты жабыстырамыз.
Көйлегін істеп болғаннан кейін енді денесіне осындай қара түсті 2 мм глиттерный қара фоамиран керек. Ені 6 немесе 7 см. Фоамиранды осылай өлшеп аламыз, сосын қызып тұрған плитаға фоамиранды қыздырып аламыз да денесіне қайтадан қойып өлшеп аламыз. Осындай болып ізі қалады, артығын қиып тастаймыз. Көйлегінің түсін өздеріңізге ұнаған түсте жасауыңызға болады. Электрикасын букет светильник мастер-классынан көре аласыз. Сілтемесін қалдырып кетемін. Сонымен біздің қуыршақ светильнигіміз дайын болды. Мастер-классты аяғына дейін көргеніңе рахмет. Каналыма тіркелуді, лайк және пікір қалдыруды ұмытпа. Маған мотивация болады жаңа мастер-класстарды шығарғанға.